Қоғамдық көліктер қызметінің сапасын тексеруге арналған рейдтер жалғасуда. Кеше кешке өткен кезекті тексеруге әкімшілік полиция басқармасының мамандары шықты. Бұл рейдке қалалық әкімдіктің жолаушылар көлігі бөлімінің мамандары мен Юж Автотранс қауымдастығының басшылығы да қатысты. Алдымен тексерушілер Республика даңғылының соңғы жағындағы Көмешбұлақ аялдамасына келді. Себебі мұнда бағыттағы қоғамдық көліктермен қоса жекеменшік таксилер де көп. Полицияның жеке құрамының басшылығы тәртіп сақшыларына көше бойын заңсыз тұраққа айналдырған жүргізушілерді аямай жазалауды тапсырды. Бұдым специальный лицензиясы болды, перевозка, патенті болды. И осы жерге орын бекітілген договор болды. Ондай документтер болмады ма? Значит, бұда ешқандай құқығы жоқ. Бұлар заңсыз. Bunlarda birinciden lisans yok, ikinciden patent yok, üçüncüden zansız mı avtobüsün ayarlamasının orduna gelip koyup atar. Bunlar regülerinde, pastayan hoş yetiyor, pazlak diye vapur dedi ver. Aksu kutuzu kogutusun, tövbe altı kuş bağının birincisi vapur. Tamam. Тек үлкен жолдың бойы ғана емес, қосалқы көшелердің бойы да көліктерге толған. Жүргізушілер тыйым салынған белгіге қарамастан көліктерін қазғатар тізіп кетеді. Түсіру тобы мен полиция қызметкерлері көрген кейбір жүргізушілер көлігін алып кете бастады. Осыдан кейін тексерушілер Төлеби көшесінің бойындағы әскери комиссариат аялдамасына келді. Бұл жерде үнемі көлік кептелісі орын алады. Себебі жолаушылар тасымалдайтын бағыттағы көліктер көп. Ал ең бастысы, адамдар мол жүретін аялдамада жекеменшік таксистер де тұрады. Солардың бірінің үстінен әкімшілік хаттама толтырылды. Тоқтап тұрғанда сіздің атыңызды автобуста аялдауға болмайды. Алдында да машина тұрды, аялдауға болмайды. Қазір хабарлап тұруға болмайды. Дұрыстап қойыңыз автокөлігіңізді. Сіз әкімшілік хаттама толтырамыз сізге. Соңғы 2 аптадан бері Шымкенттегі қоғамдық көліктердің қызметі жауапты мамандардың басты назарында. Автобустардың қатысымен жол апаттары жиі орын алып, адамдар мерт болған соң полицейлер қатаң тексеру жүргізіп жатыр. Күні кеше ғана облыстық ішкі істер департаментінде Шымкенттегі жолаушы тасымалдаумен айналысатын компаниялардың басшылары тәртіп сақшыларымен кездесіп, меморандумға қол қойды. Мынау жолаушы тасымалдау фирмаларының басшыларымен осы ішкі істер департаментінің үлкен мәжіліс залында үлкен жиын өткізіліп, сол кезде де осы қаламыздағы жолаушылар тасымалдаушы автокөліктердің қатысуымен жол болатын жол көлік оқиғаларын азайту, олардың жүргізушілерімен жасалатын жол ережесін бұзушылық санын азайту мақсатында қандай бірлескен іс шаралар жүзеге асыруға болады деген жаңағы мәжіліс өткізілді. Сол мәжілістің қорытындысымен үлкен бір бірлескен меморандум қабылданды. Сол меморандумға сол қаламыздағы 33 мынау тасымалдаушы компанияның сол кезде келген 31-і қол қойып бәріне қазір таратылып берілді. Сол меморандумға сәйкес келешекте жұмыс істейміз, және де осы жол қозғалысын сақтау, жол көлік оқиғаларын болдырмау мақсатында қолда бар шаралардың бәрін жұмыс іске асырамыз деп жоспарлап отырмыз. Кеш сағат 21-лер шамасында Қонаев даңғылының бойында жол көлік апаты орын алды. Мұнда Mercedes, BMW және Volkswagen Golf көліктері соғысып қалған. Үш көлікте бір бағытта Қонаев даңғылының бойымен Рысқұлов көшесіне қарай келе жатады. BMW көлігі жүргізушінің айтуынша, көлік кептелісі орын алған сәтте өзі үшінші қатардан шығып екінші қатарға ауыспақ болады. Сол кезде алдында кетіп бара жатқан Mercedes тоқтапты. BMW басқарып отырған азамат та тоқтамақ болған кезде тежегіші істен шыққан. Соның салдарынан Mercedes-тің артынан келіп соғады. Неміс көлігі өз кезегінде алдында тұрған Golf-ті соққан. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Тек Mercedes пен BMW көліктері едәуір материалдық шығынға ұшырады. Ал Golf-тің артқы бампері аздап бүлінді. Жүргізушілер оқиға орнына полиция қызметкерлерін шақырды.